28 спортшымыз аттанып, 18 медаль жеңіп алды. Оның жетеуі алтын. Кувейт астанасы Эль-Кувейт қаласында стендатудан Азия Кубогы аяқталды. Жарыстың соңғы күндері стендатудың трап бағытындағы медальдар жиынтығы сарапқа салынды. Әсіресе аралас жұптық сында қазақстандық Әлішер Айсалбаев пен Айжан Досмағанбетова ең үздік нәтиже тіркеп, жарыс жеңімпазы атанды. Кейін дәл осы Әлішер қос қола еншіледі, яғни елдер арасындағы жекелей сында және елдер арасындағы командалық сында сәтті өнер көрсетті. Командалық сында Әлішерден бөлек ел намысын Артем Чекулаев пен Александр Федоров қорғады. Бұған қоса аралас жұптық сында қазақстандық Виктор Хасаянов пен Мария Дмитриенко да үздік үштікті түйінді. Жасөспірімдер арасында Данил Пачевалов алтын, Богдан Канченко күміс жеңіп алды. Айта кетейік, жарыстың алғашқы күндері скит бағытындағы бәсекелер болды және ұлттық құрама 13 медаль еншіледі. Осылайша қазақстандық сұрмергендер кезекті рет құрлықтық деңгейде үздіктер қатарында екенін дәлелдеді.